Қарағанды облысының Нүркен ауылында қызыл су ағызып әкеткен ағайындылардың денелері табылды. Төрт күнге созылған іздестіру жұмысы барысында жағаға қатқан мұзды жарған соң ғана оларды табу мүмкін болған. 37 жастағы марқұм Дархан Сәбитов кеше кешкі сағат 6-лар шамасында мұздың астынан шығарылды. Ал 40 жастағы марқұм Сайран Сәбитов бүгін таңертеңгілік табылды. Ағайындылардың денелерін қарқыны қатты су ауылдан 2,5 шақырымға дейін ағызып әкеткен. Денелері қатты мұздың астына кептеліп қалған екен. Екеуінің де артында 3 баладан қалды. Оқиға былай болған еді. Қопа өзеннен өте алмаған малшыға ағасы көмекке келеді. Алайда оны ағын су атымен бірге ағыза жөнелген. Мұны көрген інісі ағасын құтқарды. Қармаққа ұмтылып ақырында екеуі де суға кетті. Мұзды жарамыз ба деген ой болды, одан мәйітке зақым түспесін деп жағадан жарды. Сілкіністен мұзды ойылған арқасында мұздың астынан бұлар табылып, сол жұмыстарда нәтижесі осылай болып тұр.